Медеу Сәрсеке шығармалары. Қазақтың қанышы. Деректі ғұмырнама роман. Кенжетай. Сәтбай қажыға қарасты кіші ауылдың тұрғындары көктем шыға жылт еткенде қыстауды тастап, Қарамұрын қырқасына қоныс аударған рас. Бәрі емес, жол-жөнекей тігетін ұранқай үйлермен ғана көшкен. Ас-су қазан-аяқ қорада. Жайлауда күн қызған шақта тігілетін үлкен үйлер де қоймада жатыр. Бұлар қора іргесінен аулаққа қонып жұрт ауыстырып жатқанда төңіректегі ауылдар жайлауға көшуді бастаған. Соның алғашқы белгілері қыр астындағы қара жолдың бойынан белең беріп кешелі бүгінді боздаған түйелер дауысы мен арбалар шиқылы, үрген ит, дабырлаған адамдар үні естілген. Сәтбай ауылы бірақ қыбыр еткен жоқ. Жайбарақат қалпында отыра берді. Күннен күнге қызуы молайып, жадырай түскен күн шуақты сезбегендей. Бірер апта бейғам отырса, Қаржас ауылдарының қалың көшінен қары үзіп, күллі ақ келін атырабында сопиып оңаша қалатынын білмегендей сыңай аңғартты. Сәтбайдан екі ауыл тарайды. Бірі қажының қара шаңырағы орнаған обалы бегінің іргесіндегі үлкен ауыл да, екіншісі Құсмұрын дөңінің түстік етегінен ірге тепкен кіші ауыл, Имантайға қарасты 2-3 үй. Екі ауылдың арасы қозы көш жер. Ортада шалғыны белуардан келетін кең өлке жатыр. Оны қақ жарып, Айырық атты жіңішке өзен ағады. Айырықтың теріскей жағасына Имантай ауылы шаңырақ көтергенде небәрі 2 түтін еді. Имантайдың отау үйі мен аталас ағайын Қасеннің отбасы. Бертінде бұларға тағы да 2 үй қосылды. Айналасы 5-6 жылда жатаған қырқаның етегі өріске шығарар қараң-құраң едәуір көрікті мекенжай болып бой көтерді. Бүгінде кіші ауылдың түтіні бұрынғыдан да жоғары. Екі ауылдың үлкен кісісінен бір жан Имантайға: «Бей аға, мұның не? Топырақ қауып ескі қыстауда қашан отырамыз?» дей алмайды. Қайсысы болсын, алдына шақырса, бидің қабағын бағып, не айтасыз дегендей қол қусырып қарап тұрады. Имантай бидің қадірі өзіне қарасты екі ауылмен ғана шектелмейді. Оның бір ауыз сәлемін ат шаптырым төңіректегі Қаржас, Бабас, Атығайда бүкіл Ақкелін болысында 2 айтқызбай орындау соңғы 10-15 жылда бұлжымас рәсімге айналған өнеге. Сөйте тұра ол да кеудесін кернеген өксіктен құралақан еместі. Имантайдың өмірдегі зор өкініштерінің бірі балазары. Бәйбішесі Нұрым Тасболат қызына ол 60-шы жылдары үйленген. Содан бері 30 жыл өтті. Жастай қосылған жарына өкпесі жоқ. Өмірдің не бір қызық бақуатты кезеңдерін жарастықпен өткізіп келеді. Тағдырдың қатал жазасына не шара. Ертеректе көрген күнші есімді қыз бала ғұмырлы болмады. Жүгіріп жүргенде дүниеден өтті. Ал бала зары жасы ұлғайған сайын зорайып, жүрегін сыздатады. Имантай би мен Нұрым бәйбіше осы өксікті сәби үнімен басу үшін ырым етіп, бала баланы шақырады деген жорамал үмітпен, жастары 50-ге еңкейгенде тетелес інісі Жәміннің Әбсәлем есімді ұрпағын жөргегін құрғатпай бауырына салған. Сол жылы үлкен ауылдан бөлініп, өзеннің теріскей жағасына, Қарамұрын қырқасының етегіне жұрт ауыстырды. 2 жыл өтті. Бүкіл әулет сол күнде қазақ қауымына міндет еткен орыс рәсіміне ден қойып Сәтбаев атанғанда, Әбсәлем Балақан Имантаев болып жазылды. Осы кісіден тараған неше тізе әулет күні бүгінге дейін сол уәжді бұзбай Имекең есімін иеленіп келеді. Әбсәлем мұсылманшылық парызын өтеп, сүндет атына ие болды. Кіші ауылдың ерке тотайы. Атанса да соңынан не іні, не қарындас ертпеді. Баласыз үй қу мазар, ұрпақсыз ата жұртта азар. Қаупі кіші ауылдың иесінің жасы ұлғайған сайын көңілін құлазытып, бұрынғыдан да ұлғая түсті. Құса күндердің бірінде Имекең әлде қайдан келе жатып иесіз далаға түнейді. Айдалада жалғыз жатқаны көңілін елегізді ме? Кім білсін, әлден уақытта ақ боз атты, ақ сәлделі, ақ шапанды әулие кейпіндегі жан иесі үстіне төне түсіп: «Ей пенде, құла түзде жападан жалғыз жатқаның қалай?» деп сүйіледі білем. Жолаушы аң қуып жүріп, серіктерінен адасып қалғандығын айтады. «Байғұсым, жоққа жеткен жүйрік көрдің бе?
Сағым қуған адамда ырыздық болмайтынын білсең керекті. Бұдан былай жалғыз жүрмін деп бекерге налыма, жарқыным. Қойныңа жаратылыстың 3 шаранасын салдым. Солай емініп мауқыңды бас деп ғайып болады. Әлденеге күсталанған жолаушы олай-бұлай қарманса түлкінің, қасқырдың және барыстың, кейбір айтушылар арыстанның деседі. Көзін енді ғана ашқан күшіктер екен. Бейкүнә мақұлықтар қашудың орнына қолтығына кіре түседі-міс. Таң сезбере бір жола оянған бей өрекпіген көңілін баса алмай, әлгі бір ғажап көрініске жан дүниесін елжіреп біраз жатады да, едәуір бұрыс болса да 4 уыл жұртының батагөй қарты Құрмантай абыздың ауылына ат басын бұрады. Жақсылықтан үмітіңді үзбе, қадірменді Сатекем ұрпағы, дейді абыз Имантайдың түсін қуанышқа жорып. Ауылыңа барған соң әке-шешеңнің алдынан өтіп төсек жаңғырт. Алла хош көрсе 3 перзент көресің. Біреуі түлкідей сылаңдаған көрікті қыз бала болар. Екеуін бөрідей айбарлы, арыстандай қайратты ұлдарға жордым. Аққа оранып келіп аян берген сірә Қыдыр атаң. Өзің ұзақ жасап, бақ жұлдызың жарқырап, перзенттерің атыңды алталашқа таратып, бақытқа шаш етектерін кенеледі екенсің. Тәубе деп, Хақ тағаланың шексіз құдіретіне құлшылық етуден жаңылма. Астындағы жүйрік торыны Батагөй абызға атаған Имантай ауылына жеткенше асығады. Кел-ақ көрген-білген сол күнде 70 еңсерген әкесі Сәтбай мен шешесі Күнсұлуға жеткізеді. Олар да тәубе десіп, боз бие сойғызып, құрмалдық жасаудың соңына ибалы қылғымен өздеріне сүйкімді келін болған Нұрымға сөз салады. Һәм еріне кіші қосақ таңдауды оның өзіне міндеттейді. Шарасыз жағдайды жүрек ділімен түсінген кіші ауылдың бәйбішесі төсек күндес жанды 6 шақырым жердегі жақын ағайын Шорман ауылынан таңдайды. Ол күйеуі Қанафия Қашапиддин Мұстафаұлы жастай өліп жесір қалған Әлима, имандылығымен елге танылған Иса қажының қызы еді. Имантайдың төсек жаңғыртуы 1890 жыл. Әлиманың жасы сол күнде 28-де деседі. Аққұбаның әдемісі, қой көздері адамға жылы шыраймен жымия қарайтын тәрбиелі Әлима жаңа жұртында да үлкен кішіге бірдей сыйлы болып, жұғымды қылығымен танылады. Үлкен шаңырақтың қадіріне лайық ибалы мінез көрсетіп, кең пейілді, қолы ашық, абысын ажынға жағымды жан болған. Ауыл аймағы оны тоқал, кіші қатын деп кемсітпей, ақ жеңеше атандырады. Әлиманың қадірі әсіресе перзент көтеріп, ауыл ағасының өзегін өртеген өмір бойғы зар күйігін іңгәлаған бала даусымен тарқатқаннан бері де өзгеше арта түседі. 1882 жылы туып, ақсақалы 4-ші мүшеліне тақаған шағында сүйген тұңғышының есімі Қазиза. 2 жылдан соң Әлима тағы да перзент көтереді. Жасы 49-ға шыққанда 4-ші мүшелінде зарығып та, сағынып та көрген ұлына Емекең ерекше қуанып, ат жарыстырып, палуан күрестіріп, той жасаған деседі. Қасиетті Құран кітабын қолына ұстап отырып, азан айтып, аузы дуалы Құрмантай абыздың нәрестеге еншілеген есімі Ғабдул Ғазиз. Арабшадан аударғанда Ғабдул құл, Ғазиз адал деген ұғымның баламасы. Демек, ол адамның емес, Алланың адал құлы болуға тиіс. Алайда адам баласы долбарлайды, ал жазмыш өзінше жасайтынын кері болды. Имантай шаңырағына мол қуаныш әкелген сәби анасының сол сәтте аузына оралған Бөкеш деген байырғы қазақы есіммен ауыл аймағына танылды. Тек ресми құжаттарына азан аты қысқарып Ғазиз деп жазылмақ. Көшіп қонумен күн ұзатқан қазақ ауылының ежелгі тірлігімен аттай 5 жыл өтті. О күндегі жұрт алға ентелеуді тілемеген. Уақыттың шабан өгіздей сылбыр жылжығанына тәубе деген. Тұла бойы тұңғышы Қазиза 7-ге шықты. Қолаң шашы 2 бұрым боп өріліп, үкілі тақия киіп бұлаң өскен. Кезек әлпештеген 2 анасының қойнына алма кезек жатып жүрген ерке тотай бүлдіршін де
қазақтың етене ғұрпынан құтылған жоқ. Жасы 5-ке жетер-жетпесте мырза ауылынан құдалар келіп, баланың шашбауына жіп тақты. Сірә Әлимаға әмеңгерлік құқын сақтамай Сәтбай ауылына жол берген есесін қайтаруды ниет еткен. Сол күннен бастап Қазиза қыз Шорман биден туған 4 асыл тастың Біржансал Қожағұлының сары ақынмен айтысында қолданған теңеуі. Бірі Әужанның Әбусина Әбуғали, Ақыш деген жасөспірім ұрпағына атастырылды. Ал бір өзі екі есімге ие Ғазиз Бөкеш болса, бұл кезде сүндет атына мініп, екі ауылдың ортасында оны-мұны шаруаға жүріп тұруға жарап қалғанды. Ырымшыл Имантай әулие абыздың баяғы жорамал сөзіне имандай сеніп, нәрестеге күтуден жаңылмаған. Қос қосағынан сол ойын жасырмай, Құдай берерінен жазбасын десеңдер, тағы бір мәрте бала сүйемін. Біздің әулеттің атағын тегінде шартарапқа жаятын нағыз барыс сол болады дейді екен. Әлиманың алғашқы күйеуі Қанафия марқұм өкпесін дендеген құрт ауруынан опат болған. Құдай қосқан жарына марқұмның қалдырып кеткен мұрасы да кеуде дерті. Сол дерт байғұс әйелді жаңа жұртында да босатпай балалы болып, бағы жанып, қадір артқан сайын бойын меңдеп, шыр айналдырып баққан. Әсіресе биылғы қыс бір күн сау болған жоқ. Ыңқыл-сыңқылы көбейіп, көш-қонды, жол тауқыметін көтере алмайтын дәрменсіз халге жеткен. Оның үстіне байғұс әйелдің аяғы ауыр, босанатын мезгілі таяуды. Сол мезет жақындаған сайын қажыға қарасты екі ауылы жүкті-ананың қасына кексе әйелдерден күтуші қойып, шыдамсыздана тосуда. Көкек айының туарына бір тәулік қалғанда ақ түйенің қарны ақтарылды, Әлима ұл туды. Бұл жолы да Құрмантай абызға жаушы жіберіледі. Жайлауға ұзап кеткен жолынан Батагөй қарт кейін қайтады. Екі ауылдың үлкен кішісі Имантай бидің қонақ үйіне жиналып, алқа қотан отырады. Енесін арда емген жабағының астау толы еті желінгеннен кейін дастарханға бата жасалады. Иісі қаржастың үлкені саналып, дүймел қадір тұтқан Құрмантай ақсақалдың Бұқар жырау Қалқаманұлының ақындығы дарыған 19 ғасырда Құреке аталған ұрпағы. Алдына құндақтаулы нәресте келтіріледі. Қадірмен деймеке, дейді абыз ауыл иесіне қарап. Мына балаңды ел билейтін бек, я болыс, мырза, Әлқисса батыр деген балама есімге байламаймын. Мұның да есімін ат ұстар үлкеннің Ғабдулғазизге ұқсатып, Ғабдул қоямын. Тәубешіл көңірің разы болғай, жадағай жабы құл емес, еңсесі биік һәм мәртебелі құл атансын деген үмітпен Ғабдулғани атаймын. Қарт абыз нәрестенің үлбіреген бетін ашып, ашық маңдайынан еміне иіскеп, құлағына тақай түсіп, ей бейкүнә балақан, бұдан былай сенің есімің Ғабдулғани, Ғабдулғани, Ғабдулғани болады деп, 3 мәрте қайталап дұға оқып, рәсімді батасын жасап бетін сипады. Нәресте қыбыр еткен жоқ. Өз үшін өзгеше оқиғаны сезбеген маужыраған қалпы Нұрым шешесінің алдында қайтарылды. Ғабдулғани, Ғабдулғани деп қостайды үйдегі үлкендер. Төл шаңырағындағы осы оқиғаны Имантай би қастерлеп ұстайтын Құран кітабының қалың мұқабасының ашық жеріне доңыз жылында, жаңа есеппен 1899 жылы наурыз айында, яки марттың 31 жылдысында мейірімі мол, жаппар жаратушы Имантай есімді қолына ұл сыйлады. Есімін қасиетті кітаптан қарап, Ғабдулғани қойдық деп, тәптіштеп жазып қойыпты. Есімге ия болған балақан сәлден соң өз анасының қасына апарылады. Алдартына тауғы бүйілген құс жастықтардың қымтауында, үлкенді кішілі абысындарының қоршауында отырған бақытты Әлима кішкене бөбегін мейірлене иіскеп, мәртебелі құл деді ме абыз ата? Деп қайыра сұрайды да, кенет ойнақы қылықпен жымиып басын шайқайды. Жоқ, би атаң перзенті ешкімге құл болмайды. Иә, құлдың мәртебесі биік еңселісі де, ең абзалы бұл шіркін ғани дейміз.
Қысқа әрі нұсқа, әлде ғаныштай дейміз бе? Иә, тап солай. Есімің құтты болсын ғаныштайым менің, ұзақ жаса, мәңгі менің қызығым. Жазмыштың жазуы десек те, арауа күллі, қуаныштаған мерейлі, сол кеште орауда отырған Әлима анасы аузына алған есім нәрестеге бір жола бекіген. Ауыл аймағы баланың азан атын ұмытып, ғаныштай деп бертінде ғаныш дейтін болды. Шамалауымызша мектепте қатынап сірә орысша жазу үрдісіне түскен кезде сол есімді тағы өзгертіп қаныш болып түрленген. Сәтбай ауылы құтақандай, қаныш пен оның дімкәс анасы Әлиманың бабын ойлап қыстаудан көкекті ұзатып көшкен. Жолшыбай да үдере қозғалмай, әлденеше жерде еру болып ат көліктерін тынықтырып, баппен жүріп отырып, мамырдың аяғына ғана Шабақай өзенінің жағасына жеткен. Бұрнағы жылдары олар Нияз тауынан да әрі асып тоқтайтын. Ақкелін болысының биінің қалауы биыл өзгеше болып, кішкентай бөбегінің шілдехана тойын осы арада иісі қаржас ауылдары жиын отырған төр жайлаудың кіндік ортасында өткізуді жөн көрді. Әкеден олар төртеу еді. Имантай, Әмін, Зейін, Жәмін, төртеуі де балалы шағалы. Енші алып бөлек ауыл шыққан Имантай ғана. Тетелес екінісі кенже болғандықтан қара шаңырақ иесі атанған. Жәмінмен ірге бөлмей бірге отыруды жөн көрді. Ағайынды үшеуінің өріске шығарар малы осы төңіректегі 4 түлікті мың-мыңдап айдаған ағайындарының қатарына жеткен жоқ. Бірақ кейіндеп қалған сорлысы да емес. Щербина экспедициясы 1897 жылы күллі ресейлік санақ деректерін әжетіне жаратып жарыққа шығарған Павлодар уезі кітабының 152 бетінде Ақкелін болысының бірінші ауылында тұратын Сәтбай Шотектің кітапта солай ауыл ақсақалы деп көрсетілген. Қарауында 8 түтін, адам саны 60, олар 9 үйде қыстап, біреуі ағаштан бұралған. Жайлауға 11 күйіс баспанамен көшкен, ортақ малы 265 бас жылқы, 119 ірі қара, 30 түйе, 611 бас қой мен 90 бас ешкісі болған. Соларды бағу үшін отбасы мен 2 бақтасы жалдаған. Жаз бойы 2 ауыл 650 шөмеле шөп шапқан. Қыстауында су кермек татитын 2 құдығы болған, ал қыста қар суын пайдаланған деп көрсетілген. Имантайға қарасты кіші ауыл еншіге теген бірер үйір жылқы мен 100 қаралы ұсақ малды көбейтпеген. Шақтап ұстаса, ел арасындағы дау-дамайға белдік айтқан сайын, құлқын қамын ұмытпаса, бөлек ауыл шыққаннан бергі жылдары қолындағы дәулет қаншаға көбейер еді. Алайда Имантай би пара мен мал жиып шіріген бай болуды ту бастан тәрк еткен. Алдына жүгініске келген даугерлерге әділ төрелік айтып тура қаза танудан айнымаған. Сол үшін де қаржастың мың айдаған байы болмай, қол ашық, сері көңілді, аузы уәлі, билігі баянды, әділ азамат атанған. Қанағатшыл кексе би бұған да тәубе дейді. Дүниеден перзентсіз өткенде қайтер еді. Жас елудің 4-еуіне шығып, ел ағасы атанып, егде тартқан шағында 3-ші мәрте балалы болған соң несіне тартынсын. Шабақай жағасындағы ата қонысында Қаныштың шілдехана тойы өтетінін жариялады. Сөйтіп, төр жайлаудың кіндік ортасы сойыстан құр болмады. Думан қызықтан 2 ауылда жаз бойы арылмады. Белдеуден ат, жер ошақтан от сөнбеген деседі осы тойдың дақпыртын естігендер.